Сәлеметсіздер ме? Алматы облысы Ақсу ауданы Ляшан Сұрватындағы орта мектебі мектепке дейінгі шағын орталығы мен коммуналдық мемлекеттік мекемесі Шешенгелдинова Әсел Тұрсынқызы қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі. 9-шы сынып қазақ тілі. Ұзақ мерзімді жоспардың 9-шы бөлімі табиғи ресурстарды тиімді пайдалану. Сабақтың тақырыбы жер ресурстары. Оқу мақсаты тыңдалған мәтіндегі ақпаратты өмірлік мәселелермен байланыстыра білу. Құрмалас сөйлемнің тыныс белгілерін, даралаушы, ерекшелеуші ойдың аражігін ажырататын ережеге сай қолдану. Сабағымыздың мақсаты тыңдалған мәтіндегі ақпараттарды өмірлік мәселелермен байланыстыра біледі және құрмалас сөйлемнің тыныс белгілерін ережеге сай қолданады. Көпшілігі қосымша ақпарат көздерінен мәліметтер тауып, кесте түрінде жазады, ресурстардың түрлерін ажыратады. Кейбірі мәтін бойынша өз ойларын аралас құрмалас сөйлем түрінде жазады. Бағалау критерийі. Тыңдалған мәтіндегі ақпаратты өмірлік мәселелермен байланыстыра біледі. Құрмалас сөйлемнің тыныс белгілерін даралаушы, ерекшелеуші ойдың аражігін ажырататын ережеге сай қолданады. Енді балалар, доблақтыру әдісі арқылы ой түрткі жасап көрейік. Табиғат ресурстарын біз география пәнінен бізге таныс, иә? Табиғат ресурстары сарқылатын ресурстар және сарқылмайтын ресурстар болып екіге бөлінеді. Сарқылатын ресурстарға нелер жатады? Сарқылмайтын ресурстарға нелер жатады? Ал жер ресурстар дегеніміз не? Осы сұрақтар төңірегінде доблақтыру әдісі арқылы сабағымызды сұрақтарға жауап берейік. Келесі тапсырма балалар бізде оқулықпен жұмыс жасаймыз. Бірінші тапсырма. Суреттердегі табиғи ресурстарды шығу тегіне қарай қалай жүктеуге болады? Қосымша ақпарат көздерінен мәліметтер тауып, кесте түрінде жаз. Олардың қайсысы қалпына келтіретін немесе келтірмейтін ресурс екенін ажырат. Енді табиғи ресурстарымыз қалпына келтірілетін ресурстар, қалпына келтірілмейтін ресурстар. Яғни қалпына келтірілетін ресурстар олар тұщы су, құнарлы топырақ, таза ауа, өсімдік, орман, тағы да ары қарай өздерін жалғастыруларына болады балалар. Ал қалпына келтірілмейтін ресурстарға нелер жатады? Алтын, көмір, ядролық отын, радиоактивті металдар, мұнай, газ, қара түсті, асыл және сирек кездесетін металдар тағы да басқалар, иә? Бұны өздерің толықтыруларыңа болады. Енді бұл тапсырманы орындағаннан кейін өздеріңді дескрипторлар арқылы бағалайсыздар балалар. Суреттердегі табиғи ресурстарды шығу тегіне қарай жіктейді. Олардың қалпына келтірілетін немесе келтірілмейтін ресурсқа жататынын ажыратады, кесте түрінде жазады. Келесі тапсырма балалар, бізде тыңдалым алды тапсырмасы, мәтінді тыңдап көрейік. Жер ресурстары. Қазақстан минералдық ресурстарға өте бай. Еліміз дүние жүзінің 186 елінің ішінде вольфрам қорғасын және барийдің қоры бойынша бірінші орында. Хромит, күміс және цинк бойынша екінші. Марганец және молибден үшінші. Мыс 4-ші, уран 5-ші, алтын 6-ші, теміркені 7-ші, қалайы мен никель 8-ші, көмір мен табиғи газ 9-ші, мұнай бойынша 13-ші орында. Қазақстан жерінде хромиттің әлемдік қорының 3-тен 1, уран мен марганецтің 4-тен 1 бөлігі, теміркеннің 10-нан 1 бөлігі бар. Қазақстанда барланған тас көмір және қоңыр көмірдің қоры 200 миллиард тоннадан астам. Көмір бассейндеріне Қарағанды, Екібастұз, Майкөбен, Обаған, Жіліншік, теңіз қорғалжын, Шу, Іле, оңтүстік Балқаш және Орал Каспий жатады. Қазір Қазақстан көмірсулардың қоры бойынша дүние жүзіндегі ірі елдердің бірі болып саналады. Барланған әлемдік мұнай қорының 2%
Қазақстанның үлесіне тиеді. Еліміздің болжанып отырған мұнай ресурстары шамамен 13 миллиард тонна. Қазақстанның жер қыртысы мұнай мен табиғи газдарға бай. Каспи маңы ойпаты Каспи теңізінің жағалауын қосалғанда, мұнай қоры 7 миллиард тоннаны құрайды. Бұл мұнай өндірісін жыл сайын 50-100 миллион тоннаға дейін көтеруге мүмкіндік береді. Қарашығанақ кен орнындағы табиғи газ қоры 1,3 триллион куб метрді құрайды. Жақсы балалар, мәтінді тыңдасақ, енді мәтінде кездескен Менделеев кестесіндегі неше элементтің аты аталғанын анықтап көрейік. Мәтін бойынша өз бойыңды аралас құрмалас сөйлем түрінде жаз. Аралас құрмалас сөйлем дегеніміз не? Есімізге түсіріп алайық, е? Құрамындағы жай сөйлемдері бір-бірімен салаласып та, сабақтасып та байланысқан құрмаластың түрін аралас құрмалас сөйлем дейміз. Бұл ереже балалар сендерге таныс. Өте жақсы балалар. Сабақ осымен түсінікті болса, кері байланыс жүргізейік. Бес саусақ әдісі арқылы кер байланысымызды жүргізіп жіберейік. Бас бармақ. Бүгінгі сабақ ұнады ма? Балаң үйрек. Өзіне бүгін қандай баға қойдың? Ортан терек. Осындай сабақтардың жиі болғанын қалайсың ба? Шылдыр шүмек. Бүгінгі күнің босқа өтпеді деп ойлайсың ба? Кішкене бөбек. Ұстазға тілек. Жақсы балалар. Енді оқу тапсырмасы ретінде 5-тапсырманы үйге беремін.